Терең сырлар YouTube арнасы ұсынады. Ақшаның сабағы. Бір күні әке мен ұлы саябақта серуендеп жүрді. Ұлы жолда ескі мыжылған 1000 теңгелік купюраны көріп, қуанып кетті. Әке, қараңызшы, ақша таптым, деді қуанышпен. Әкесі күлімдеп, жарайсың балам. Бірақ бұл ақша саған не береді деп ойлайсың, деді. Ұлы ойланып қалды. Мороженое, ойыншық, немесе телефон алуға болады, деді баласы. Сонда әкесі баласын дүкенге ертіп барды. Бала ақшасын жұмсап, қалаған затын алды. Кешке үйге келгенде, ол алған затын сындырып алды. Көңілі түсіп, көзіне жас келді. Әкесі оған қарап, сабырмен айтты. Балам, ақша құрал ғана. Ол сенің мінезіңді, тәртібіңді, өміріңді өзгертпейді. Ақша тек сенің қандай адам екеніңді айқындайды. Егер сен жомарт болсаң, ақша саған береке әкеледі. Егер ашкөз болсаң, ол сені жұтады. Сондықтан ең бастысы